Семейде мүмкіндігі шектеулі жандар арасында шахматтан қалалық чемпионат өтті. Қаңтардың 23 мен 26 күндер аралығында ұйымдастырылған додаға мектеп-интернаттардың тәрбиеленушілерімен қатар ересектер қатысты. Дода жеңімпаздары облыстық чемпионатқа қатысуға жолдама алды. Жарыстың өтуіне қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімімен құлағы нашар еститін балаларға арналған мектеп-интернат ұйытқы болған. Жыл сайын өткізілетін қалалық чемпионатқа 47 ойыншы қатысты. Араларында жетістіктерге қол жеткізіп, мықты ойыншылардың қатарынан көрінген шахматшылар да бар. Бұл Қабыржан болат, әлем чемпионы, Азия чемпионы болсын ойнап отыр бәрі. Және Амантаева Батез деген апайымыз бар. Қазақстан Республикасының күміс жүлдегері осы өткен 2018 жылғы осындай нәтижелеріміз бар. Және де жасөспірімдер арасында Байжұманова Балжан деген 2018 жылғы қола жүлдегері Қазақстан чемпионатында. Доданың мақсаты жеңімпаздарды анықтау ғана емес, мүмкіндігі шектеулі жандар арасында зияткерлік ойындарды насихаттап спортқа баулу. Шахмат дегеніміз өте жақсы ойын ойлауды, көп ойлауды қажет ететін жаңағы интеллектуалды ойындарды айтуға болады. Болашақта осы мектепте, интернатта осы шахматты жиі өткіземіз деген ойдамын. Мен шахматқа бастағаныма өте көп болған жоқ. Бір жылдай ғана болды. Бұл спорт мектепте өтіп жатты. Сол кезде бір баланың ойына қарап өзіме қатты ұнады. Және де бұл спорт түрі адамның миын жақсы дамытады, есептеу қабілетті. Математикаға жақын болғандықтан осы ойын өзіме ұнады. Шахматтан қалалық чемпионат нәтижесі бойынша 9 адам жеңімпаз атанды. Ерлер арасында Есімхан Құдайбергенов, Ерлан Баядылов, Андрей Воронин мен Ғалым Жұмагелдин бар. Әйелдер арасында бірінші орында Бәтес Амантаева жеңіп алса, жастар арасында жеңіс тұғырынан Данияр Жұмабеков, Мерей Қалқаманова, Орынгүл Серікбек пен Айқын Қайырхановтар көрінді. Енді олар ақпанның 4-і мен 9-ы күндері Өскемен қаласында өтетін облыстық чемпионатқа қатысып, қала намысын қорғайды. Күлнас Қаукен, Аслан Иртіспаев, Ильяс Кіндікбаев, Семей телеарнасы.